Шымкент 2023 жылы интернетпен толық қамтылады. Бұл туралы цифрландыру басқармасының басшысы Әсет Әбдіраханов баяндады. Қалада базалық станциялар орнату жұмысы 2020 жылы үш кезең негізінде қолға алынған. Алғашқы кезеңде қалада 11 нүктеге станция орнатылып, мобильді интернетпен қамту көрсеткіші 82% құрапты. Осы жылы интернетпен қамтудың екінші кезеңінде 14 нүктеге базалық станцияны орнату жұмысы жүруде. Қала аумағындағы 14 базалық станциялар толық желге қосылса, 136 071 отбасы сапалы интернетпен қамтылады.